Папа, мама, танс қоңыздар, Малика сіздерін құштады. Эй, мұна қыз келіп еді қой. Чап, чап, чап аузымды. Да что это такое? Чап, чап, чап аузымды. Да это за неуважение. Чап аузымды. Ай, Құдай, сен де қайтпайды екенсің. Қызың қыр жаны бар деген рас. Енді қанша рет келесің? Не-не-не, на этот раз я изменилась. Не изменилась. Изменилась деп қояды ғой. Онда немене орысша сөйлеп тұрсың. Мама, ну сколько уже можно? Мы же с вами не в средневековье живем. Если вы любите своего сына, уважайте его выбор. Пап, ну вы же здесь все решаете. Енді решать, деткенді. Джо, мен отпускідемін. Мына кісі жұмыстардың бәрін атқарады. Что-то вы долго в отпуске. Енді ақшаң жүріп жатса, демалғанға не жетсін, а? Қарағым-ай, біздің үйге анда-санда келіп кетіп жүріп, сен заочный келін болып қалдың ғой. Енді не сұрайтынды білетін шығарсың, ә? Конечно, знаю. Буду рано просыпаться, поздно ложиться, убираться, стираться, готовить, встречать незваных гостей с улыбкой на лице, смотреть с вами ваши дурацкие сериалы. Первенца нашего мы назовем вашу честь. Не-не-не, сами назовете. А это я носить буду каждый день. Это салем беру. А сейчас я пойду вам делать немере. Тайла. Эй, забылдамай отыр, қайда бірдесін? Эй, сен осының бәрін қайдан үйренген? Так я же фильмы смотрела. В бой идут одни келинки. Енешки слезам не верят. 300 келинок. И, конечно же... Жаб аузынды. Дегенмен сен бар ғой, жақсы дайындалып келіпсің. Бірақ сен ана ескі программамен дайындалыпсың. А что, программа келинок обновляется? Конечно, қарағым, конечно. Қазіргі тапсырмалар өте қиын. Жасай аласың ба? Дайынсың ба? Без проблем. Кеттік онда. Мына кастрюльді мына жерден алып, столдың үстіне қой. Да легко. Қолмен. Не? Қолың шынымен күйіп қалды ма? Түу, тырнақтарың ұзын әдемі екен, е? Өзіңдікі ма? Нравится? Нравится, нравится. Енді мына картопты аршы. Пышақ беріңізші. Қолмен. Как қолмен? Болдың ба? Теперь все. Жарайды. Енді мынаны тазарт. Да в легкую. Ай, есім дұрыс ба? Пышақпен тазартпайсың ба? Да я уже так, мам. Эй, молодец. Қайтпайтын қыз екенсің. Мен саған ризамын. Бүгіннен бастап сен осы үйдің келінісің. Стоп. Какой еще осы үй? Мы с Тайлаком будем жить в Индии. Кстати, самолет через 3 часа. Нет? Ну, как хотите. Вот и оставайтесь, живите в своем средневековье. Чао, неандертальцы. Қайда кетті? Құрып тұрсың, қозым. Мен ештеңе деген жоқпын, өзі кеткен.